Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Аңсар KZ каналы. Бүгін біз өлім мақсатын деген ойын ойнаймыз. Жалғастыратын боламыз. Біз өткен серияда 104-ке дейін ойнаған болатынбыз. Енді біз қаншаға дейін ойнайтын, 110 ба, 111 ма, сол миссияға дейін ойнайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Бұл осы ойынның тез шыққанын күтетін болсаңыздар, подписаться деген қызыл лайк басып, подписаться деген қызыл кнопканы басып кетіңіздер. Сол кезде ғана тез осы видео тез шығады. Мешоктар ғой мынау, ме. Жел қасып алады. Мә. Мә. Мә, блудал ғой. Мә. Аяқтан кім келе жатыр? Бомба лақтыра салайын. Граната. Сізде подписаться каналға тіркеліп кетсеңіздер, мен күнде видео шығаратын боламын. Шығаратын боламын, уәде беремін. Сол кезде тез шығатын болады. Подписаться деген қызыл кнопканы басып кетсеңіздер. Және комментарий жазып кетіңіздер. Мұны взломын қалай скачать еттің деген десеңіздер, бұны Google'дан мен лайк басып подписаться деген қызыл кнопканы басқан кезде айтатын боламын. Бұл ең оңай скачать ету, бірақ ол Play Market'тен скачать ете алмайсың. Ол скачать етсе де, ол взломы емес. Мә, хедшот. Тесікке құлап кете ме? Миссия выполнена. Қазір 105 па? 104-ті аяқтадық. Екі ақ ақша берген ба? Жоқ. Блин. Тез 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 подписаться деген қызыл кнопканы баса беріңіздер. Аямай басыңыздар, аямай. Қазір қандай? 91, 59, қазір қандай? Бізге любой миссияны айырып жібереміз ғой, любой. Бүкіл миссияны айырамыз. Арбалетті алу керек еді, бірақ оған ала алмаймыз да, ақшаға емес ол. 66-шы уровеньге ғана береді. Сол үшін да тез, сол үшін тез лайк басып кетіңіздер. Комментарий жазып, лайк басып, подписаться деген қызыл астыда подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Сол маған маңызды. Сол кнопка маған өте маңызды. Дауысты шығарайын ба? Ойынның дауысын. Оны комментарияға жазып кетіңіздер. Келесі бөлімде шығаратын боламын. Әйтпесе оны ол дауысты шығарса, менің дауысым естілмей қалатын болады. Болуы мүмкін. Мә, хедшот, жағынан басынан аттым. Ұшты. Оқтап алайық. Қазір 106 ма? 195 па? 105 па? Түсінбей қалдық қой. Бұл қазір қай миссия? 107. Йо, 107. Смело лайк басып кетіңіздер, смело. Тегін кнопканы басып кетіңіздер, тегін. Мә. Мә. Хедшот. Мен осы миссияны ұтқаннан кейін видеоны аяқтайтын шығармын, білмеймін бірақ. Мынауды атайық. Мынауды атайық. Ұшты. Мынауды атайық. Және мынау. Мынау. Ұттым. Міне. Осылай. Осылай. Қазір миссия аяқталмайтын сияқты. О, мен де YouTube қысым. Міне осылай. Енді мынауыңа өз үйіме іледі. Жолшы кетіп қой мынау. Мына ит бәле болды ғой. Ол да саған ит далаға шыға алмайды. Далаға шыға алмайтын болды. Өлі болды. Иә. Мә. Таяқтың бір нәрсе ұру керек қой. Кетпейді ол, іліп. Бұл дауысқа мән бермеңіздер. Мама айтты. Апа алмайды. Сынды ма анау не? Далбайып болып қапты, атып өлтіруге болады. Мә, хедшот. Қиын екен мынау миссия. Миссия. 107. Міне осы видео осындай. Келесі тез видео тез шыққан келсе, подписаться деген астық, подписаться деген қызыл кнопка басыңыз және лайк басып комментария жазып кетіңіз.